Бүгін қазақ әдебиетінің қаранары, қазақ журналистикасының жампозы Шерхан Мұртазаның туған күні. Алатаудың ақпаш шыңына көз тігіп, Мыңбұлақтың майсасына аунап өскен жуалының барысының туғанына 89 жыл. Заманның керін қоғамның шерін қаламның ұшымен қозғаған қайраткер жазушының мол мұрасы ұлтқа оран ұрпаққа үлгі боларлықтай. Қазақтың шер ағасы қазақ әдебиетінің шыңға біткен шынары туралы Ардақ Сапиулланың сюжетіне зер салайық. Уақыт мәңгілік, өмірдің шындығына тура қара керек. Салай өмір сүрсең, өкінішің болмайды ешқандай. Талаптың тұлпарына мінген Шерхан Мұртазаның іздеген бағы халықтың қамы болды. Журналистикада жүректік танытып бірнеше басылымдарды басқарды. Қазақ телеарнасының да тізгінін ұстады. Қай салада қалам тербесе де Шерхан Мұртаза ұлт болмысын ұмытпады. Заман шындығын шынайы суреттей білді. Осылайша қазақ әдебиетінде өзіндік із салған Шерхан Мұртаза келер жылы көзі тірі болғанда 90 жасқа толар еді. Кітап оқымайтын кемеңгерлер көбейген кезде шераға шығармаларының шырыны өскелең ұрпақтың бойына қуат, жанына азық. Сондықтан Шерхан Мұртаза атындағы руханият және тарихи тану орталығы Тараз төрінде ашылды. Бүгінде Шерхан тану орталығының жоспарлы жұмысы шаш етектен, дәстүрлі Шерхан оқуларын өткізіп, суреткердің 90 жылдығына орай мол мұрасын насихаттау Шерхан әлеміне апарар жолдың бастауы болмақ, дейді Ерман Абдиев. Шерхан Мұртаза атындағы руханият және тарихтану орталығы 2019 жылы 99 айында ашылған. Содан бері қызмет етіп келеді. Бұл орталықтың негізгі басты бағыты әрине Шерхан Мұртазаның мұраларын, шығармаларын жинау, еңбектерін насихаттау. Сонымен қатар Жамбыл облысынан шыққан ақын жазушылардың еңбектерін, шығармаларын насихаттау, жинақтау. Бүгін ұлт қайраткері, ұлттың ұстазы айтуға болады Шерхан Мұртазаның туған күні. Біз мына шығармалардың бәрін сараптамадан өткізіп, ол қамтылды ма, қамтылған жоқ па, сол мәселені де қараймыз да. Келесі жылы 90 жылдыққа біз қазіргі жоспарымыз бойынша 3 кітап шығару ойымызда бар. Шерхан Мұртазаның қайраткерлігі өз алдына бір төбе. Шындықты шыңырауға шынжырлаған кеңестік кезеңде шындықтың шылбырын, туралықтың тізгінін ұстауға тырысып, халықтың қалауын соға білген сом жүрек қаламгер. Тәуелсіз Қазақ тарихында да ақиқаттың алдаспаны ретінде ел есінде қалды. Сондықтан болар, Шерхан шығармаларына сұраныс әлі де жоғары екен. Көркем әдебиет қатарында әрине Шерхан Мұртаза ағамыздың кітаптары, әдебиеттері мол, көп десек болады. Ол кісінің жалпы біздің кітапханамыздың кітап қорында Шерхан Мұртазаның 43 атаулы кітаптары бар және 200-ден аса кітаптары бар бізде. Жалпы кітапханамызда Шерхан Мұртазаға байланысты түрлі іс-шаралар өткізіліп тұрады. Оқырмандардың қатысуымен әрине ол кісінің шығармашылығына тереңірек тоқталып, кітаптарымен әркез қала тұрғындарын таныстырып отырамыз. Қалай десе де Шерхан Мұртаза ұлтқа үлгі болар тұлға. Қазіргі таңда ел құрметіне бөленген көптеген қаламгерлер Шерағаңның шекпенінен шыққанын мақтан етеді. Ай мен Айшаны астастырып, қызыл жебені қорамсақтан суырып, қара маржанды қазынаға айналдырып, тамұқтан жол тапқан жазушы бір кем дүниені түгелдеуді бізге аманат еткен секілді. Ардақ Сапиулла, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс.